мен әлемет ұлттық арнада таңғаларлық деректерге толы қызық екен бағдарламасы. IQ көрсеткіші жоғары адамның достары аз болады екен. Бұл қызық екен. Ал енді бүгінгі ойыншылармен танысып болыңыздар. Тұрақты топ басшымыз Аян Бірбай және оның керемет көмекшісі Али Оқапа. Қарсыластары тұрақты топ басшымыз Ердос Қанаев және оның керемет көмекшісі Нұржан Кердембай. Ойын шартымен танысайық. Ойынға екі топ қатысады. Әр топ екі ойыншы және жанкүйерлерден құралған. Ойын барысында 12 сұрақ қойылады. Әр дұрыс жауапқа 10,000 теңге тігіледі. Ал егер ойыншылар сұраққа жауап бере алмаса, жанкүйерлерден көмек сұрайды. Бұл мүмкіндік бір ақ рет беріледі. 13-ші сұрақ екі топқа ортақ. Кімнің жеңіске жететінін дәл осы сұрақ анықтайды. Ойын ережесімен таныстық, сайысты қай топ бастайды, соны анықтайық. Сонымен Аян Мырзаның жанкүйерлерінің саны 47. Ердос Мырзаның жанкүйерлерінің саны 46. Тақырыптармен танысамыз. Қазақ киносы, чемпион, жер жиһан, бәрекелді, ойлан тап, ғарышта жасырын ашық, өнер адамы, бұл не? Эврика, әлемде уақыт. Мен алғашқы таңдауды біздің қонаққа, досым Әли Оқаповқа берем. Әли, өзің таңда, өзіңе қайсы тақырып ұнайды? Негізі біз дос емеспіз, Аян ойлап, досымыз деп. Уақытша дос болып отырмыздар енді. Иә, сол. Таныспыз ғой, таныспыз. Негізі мен сіздер үшін келіп отырмын. Үшеуміз жеңейік Аянды. Қалдырамыз, иә, сол үшін. Олай болады, отыр жасық, не Қали. Енді өнер адамын таңдайтын шығармыз. Көрейік. Сол болсын, әрі. Өзімізді сынап көрейік деп ойлаймыз. Өнер адамы? Ал, көрейік онда. IQ көрсеткіші 160-қа тең режиссер Квентин Тарантино, Кристофер Нолан, Джеймс Кэмерон. Танисыздар ғой үшеуінде? Иә, әрине. Бұл жай жаңағы мынау менің сүйікті режиссерім екен деп таңдалмайды да мысалы. Джеймс Кэмерон, мен ойлаймын да, Терминатор дейді да, Терминаторды ойлап табу үшін бір. Қандай фантазия керек та? Қандай фантазия керек? Ей, фантазия ода емес, сценаристтерде. Жоқ, енді бұл кісіде табады ғой кәдімгідей. Ана нені? Аватарды кім түсірді? Кэмерон, иә. Аватарды сол түсірді. Бірақ мынанікі де бір нені. Бірақ мен неге екен, мен мына үш деп ойлаймын, Джеймс Камера. Сен ана Кристофер Ноланды былай көрдің ба? IQ 160-тағы адамға ұқсай ма? Енді ол мен сияқты. Білмеймін, өзің таңда, жарайды. Мен Нолан үшін келмейді. Джеймс Камера. Ал сонымен түрі ұқсай ма? IQ 160? Ұқсайды, иә. Керемет. Болды. Мойындаймын. Қайсы? Қолдаймын. Кристофер Нолан, екінші нұсқа. Қабылдаймыз, ал енді дұрыс жауабын көреміз. Режиссер Квентин Тарантино қойыртпақ шығарма фильмімен әлемге танылды. Ол Кан, Оскар және тағы да басқа конкурстардың лауреаты. Әлемдегі ең үздік 40 режиссердің тізімін жасаған The Guardian журналы Тарантиноны 17-ші орынға қойған. Мұның бір себебі даңқты режиссердің өте ақылды адамдар санатына жататындығында. Оның IQ көрсеткіші 160 ұпайға тең. Али Мырза, қалай екен? Негізі біз келісіп алдық. Аян бүгін жеңіледі деп. Сондықтан біздің топ жеңіп отыр. Бәрі жоспар бойынша, иә. Ал жалғастырайық. IQ көрсеткіші жоғары азаматтар. Енді біз қазірден бастап жеңістің есін сезіп тұрмыз. Нұржан екеуміз. Алидің өзі бізге болсын. Ердостікі жоғары болмаса, Нұржандікі ондай емес. Бұл кісі адамның түріне қарап IQ-ын біледі екен. IQ-ын сөйтіп өлшейді екен. Біз енді бітейін деп отырмыз. Нұржан екеуміз ақылдасып, ең қиыннан бастайық деп отырмыз. Солай ма? Қайсысы? Жасырын ұяшықты. Жасырын ұяшық? Иә. Нұржан айтады, содан бастайық, қиыннан қалғандар оңай болады дейді. Оңайларын бермеңдерші бізге. Стаканның шетіне пластик карта қойып, оның үстіне оттықты тік тұрғызу үшін стаканның жартысына газдалған су құю керек. Стаканға су толтыру керек. Стакан астына магнит қою керек.
Бұт көрдің бұл осында? Нұржан түрі бұзылып көтті. Енді ол кезде мен ойлайым, магнит қойудың қажет жоқ шығар деп ойлайым. Бірақ негізінде екке бір болып тұр кішігірім. Құсастық бар, бүрінде газдалған сосын, бүрінде жай ғана су толтыру керек дейді. Неге газдалған? Ортасында газ болу керек. Иә, газ болу керек. Жоқ, біз оны расымен де физикадан... Енді мысал өзің былай қарасаң, суды алып жай пластикалық стаканға құятын болсаң, ол стакан кейде былай ұстап тұрмасаң, ол ауысып былай айтқан кезде аунап төңкеріліп кетеді де, төгіліп кетуі мүмкін су. Ол жаққа тепе-теңдік болу үшін. Ол үшін сен су құясың. Ал суды толықты құятын болсаң, мүмкін ол кезде... Жоқ, суды... Бірінші нұсқаны таңдайым. Енді керек өзіңіз қарайсыз, бірақ менің өз ойым. Ол кезде неменеге газ алған? Газ ол кезде бір өзінің ана екі ортадағы ауамен бір сондай бір байланысы болып тұр негізінде, жай емес. Жақсы да айтқанда. Деп ойлаймын мен өзім. Стаканның шетіне қараңыз, стакан тұр, оның шетіне пластик, яғни пластик шетіне қараңыз, шетіне пластик карта қойып, оның үстіне оттықты тік тұрғызу үшін. Үшінші жауап бұл, яғни келмейді. Бірақ негізінде логикаға байланысты. Су толтырып екі. Ал, топпашы, шешімді сіз қабылдайсыз. Сонымен қайсы? Негізге жауап екі, стақынға суды толтыру керек. Екі, қабылдаймыз. Дұрыс жауабын көрек, ал оны білу үшін айзананын шақырайық. Айдана, қош келдіңіз. Қан сайын таңғалдырасыз, тағы бір таңғалдырыңыз. Солай жасауға тұрсып көрейін, е? Стақанның шетіне пластик картаны қойып, оның үстіне оттықты тік тұрғызу үшін не қажет. Газды су деген нұсқа берілген, газды су емес, тіпті суға алтын салсаңызда жартылай болса, ол тұрмайды оттық. Қазір қарап көрейік, е? Мысал бұлай, пластик картаны қойғанда, мына жерге құлап кетеді, е? Ешқандай магнит та тартылыс күші жоқ картаның. Ол дұрыс емес жауап болған. Сіздерді құттықтаймын. Жауаптарыңыз дұрыс. Екінші. Ол үшін стақанға суды жақсылап толтырамыз. Бетпе-бет па? Бетпе-бет толтыру керек. Сонда тепе-теңдік сақтауға көмектеседі. Су жақсы картаны ұстап тұрады ғой. Тепе-теңдік сақтау керек. Ерді, сіз неге қоймайсыз? Ақырындап шетіне. На жерге қоясыз. Сіз басып таптырыңыз басында шетіне, ар жақ шетіне ұстап тұрыңыз. Жоқ, ұстаудың қажеті жоқ, сол жерге тек тепетен сақтап қойсаңыз болды. Құттықтаймын. Үрен. Яғни судың бетті кернеуі рөл атқарады. Е, ана ұстап тұрады ғой, ана жағы ұстап тұрады. Тығыздық бар. Ал 10 000 теңге қоржында. Жағастырайық. Не таңдаймыз? Кеттік ал. Спортта мен жоқпын. Ғарышта барсын ба? Ғарышта жоқпын. Қазақ киносы? Нашарлау, шыны керек. Әлемде барсын? Бұл не деген көрекші? Бұл не? Бұл не? Бұл не? Мон де Грин. Әннің түсініксіз сөздерін түсінуге тырысу. Көзді жұмып, өткенде еске түсіру. Уайымдағанда еріксіз күлу. Еріксіз күлдіңіз бе? Жоқ, қарай күлдіңіз қазір. Қазір аянда, уайымдағанда еріксіз күлу. Бір түрлі мандегрин болатысы ба? Мандегрин бір түрлі. Мандегрин сезініп тұрмын. Бірінші рет естіп тұрмын. Мандегрин деген сөзді. Берді көп нәрсені бірінші рет естіп. Иә, шынымен былай бір ерекше болып тұрды, мысалға жауаптың. Соны бір тауып көрейік. Ән дейді, түсініксіз көзді жұмып, өткенде еске түсіру, байымдағанда еріксіз күлу. Мен үшін ен сенімсіз нұсқа ол екінші. Көзді жұмып, өткенде еске түсіру. Өткенде енді ол, білмедім, басқа бір сөздер бар ғой көп. Ностальгия, жайғаны еске түсіру, көз алдында жүгірту дегенде, енді білмеймін. Ол үшін мандай бір қызық сөзді, бөлек бір арнайы термин табу қажет емес сияқты. Үшіншісі, уайымдағанда еріксіз күлу. Оның да бір басқа бір сұқалы бар сияқты. Еткені енді білмедім. Қайсы жақында болып тұр енді? Екі деп тұр. Мен келісім. Екеуіңізді екі деп тұрсыр ма? Көзді жұмып, өткенде еске түсіру. Сен ностальгия дейді, бірнесе дейді. Жоқ, мен керісінше мен келіспеймін екі екендігін. Ал қайсы деп тұрсыз? Бірақ
керісінше сол логикалық қарсы үшін, қарсы шығу үшін біз күтпеген жерден шығу керек қой, деп ойлаймын. Мүмкін сол шығар. Екі деп. Сол болсын. Жоқ, мен де ойлаймын, сол тоқта. Тоқта. Бірақ музыка жағынан, музыка жағынан. Жоқ, тұрасыз ба? Әңгімелер ұнап тұр. Музыкалық термин ұқсай ма? Иә. Бізге ұқсай ма? Жоқ, сен көбірек білесің ғой маған ана терминдерді. Жоқ, енді мен осы терминді білмеймін. Жоқ, білемін. Енді басқа бір терминдерге ұқсай ма? Жоқ, бардым мен. Мен дұрыс оқыдым. Жоқ, басқа бір терминдерге ұқсай ма? Жоқ, негізі, бірақ сөйлеу жағынан терминге ұқсайды, сөз әлемінен. Аха, мандегрин. Иә. Осы екі болсын, көзді жұмып өткенде еске түсіру. Әннің сөздерін түсінуге тырысуды көрейікші. Сонымен жауап қане? Сол ма? Көрейікші. Көрейік ал, айт. Қалай? Біздің ойымызша дұрыс жауап ол бірінші нұсқа. Бірінші нұсқа. Әннің түсініксіз сөздерін түсінуге тырысу. Ал енді жауап дұрыс болса, түсінікті ән айтып бересіз ғой, бір шумақ. Ақылдасыңыздар, жақсы көрейік бұл шоуды. Ғылыми атауы халықаралық терминге айналып кеткен сөздер өте көп. Мәселен, мондегрин сөзі. Мондегрин әннің түсініксіз сөздерін санаға сіңіруге тырысу. Оны алғаш америкалық жазушы Сильвия Райт ойлап тапқан. Ескі балладаның бір сөзі оған үнемі осылай естілген. Мондегрин ю. Бұл әттері зерін. Көп жағдайда, енді сіздердің енді тараптарыңызға айтып тұрған жоқпын. Жалпы бір әнші бауырларымыз бар. Не айтып тұрғанын түсінбейсің. Сол мағынада айтып тұрған ғой, көрдіңіз. Мен айтады екеніміз, мондегрин айтып тұрған ғой. Мондегрин екен. Жоқ, соның құрметіне бір шумақ ән енді. Екеуіңіз отырып. Мына екеуі әнші емес қой. Әншінің әнін айтып кету керек қой. Дей ма? Жаз еді күлкінде, қайдасың бұл күнде, сені іздеп арманым, сыр бойын шарлады. Сені іздеп арманым, сыр бойын шарлады. Екеуіңізде мандегриндердің қатарына жатпайсыздар, қорықпаңыздар. Білеміз ғой. Рахмет. Жалғастырайық. Нурик. Бетик, бәрекелді деген сөз естейік. Бәрекелді, иә? Біздің жауаптан кейіндегі бәрекелді болсын бәрі. Сол сөз келіп тұр. Ал керек. Ал, дұрыс тапсаңдар, бәрекелді деп айтамын. Болгар мүсіншісі Пламен Игнатьев 16 жылда 3 тонна майлықтан ғимарат тұрғызды. 3 тонна. 6 миллион сіріңкеден шіркеу макетін жасады. 80 миллион гүлден әйелінің мүсінін жасады. Не деген азамат десеңізші. Ойлаңыздар, 16 жылда не істеуге болады? Бұл өзі мүсінші. Пламен. Пламен көкемен араласпап сұрақ. 16 жылда? Пламен көкеміз білмейді екеніз. Біріншіден, екіншіден, енді кішігірім логикаға жатқызатын болсақ, онда 3 тонна майлықтан ғимарат тұрғызды деген. Майлық. Шіркеудің макетін жасады. Қара, 80 миллион, не деген көп ол? 80 миллион гүлден әйелінің мүсінін жасады. Не деген көп гүл, а? Не деген көп гүл ма ой? Бір жағынан 16 жыл ғой. А? Бір жағынан 16 жыл, 16 жылда. 16 жылда, иә? Бірақ ол мүсінші деп тұр. Жоқ, ана гүлдер шіріп, 16 жылда шіріп жоқ болып кетеді ғой. Сен жауап беріп. Ожақта бар. А? Шіркеу деген ол мүсін емес, мүсінші деп тұр. Мысалға. Мүмкін ол 16 жыл бойы жаңартып, 80 миллион кеткен шығар сол 16 жылда. Шіркеген ауыстырып дегендей. Екеуі біз шатастырып, қанша жыл болса да, қанша жыл. Екі ортаны жауап тұра аламыз ба? 80 миллион гүл. Кішігірім негізінде ең сыйымдысы, бірақ қалай дегенмен де ол мүсінші болғаннан кейін шіркеуге кішігірім бір қатысты болатын сияқты. Енді бір осындай ал майлықтан келіп ғимарат жасауы кішігірім бір түбі енді майлық ол бір жайт. Бір сезон тұрар, ертең қыс болады, анау болады, мынау болады. Музейге біз айтып барар, соның өзінде ол майлық қой, ол қанша дегенмен қағаз. Ол сынып қалады, сынып қалады, иә, ол күлдесе не ақ қалады. Ал сонымен Ердос мырза жауап. Екі сияқты, ереке.
Екін таңдайсыз ба? Мен екі деп ойлап отырым. Үйткен 80 миллион 16 жылда? Я, ол гүл шырып кетеді ол, я, 16 жыл шырып кетеді, я, я. Біздің жауабымыз екінші нұсқа. Екі. Қабылдаймыз, дұрыс жауабын көрейік. Бұл 6 миллион сіріңкеден тұрғызылған релист шіркеуі. Болгар мүсіншісі Пламен Игнатьев бұл макетті жасау үшін 16 жыл уақытын сарп еткен. Релист шіркеуі Еуропадағы ең ірі тарихи мәдени ескерткіштің бірі. Сондай-ақ құлшылық үйі ЮНЕСКО-ның бүкіл әлемдік мұраларының тізіміне енген. ЮНЕСКО-да енген. ЮНЕСКО. Яғни бұл азаматтың аты мәңгі бақи тарихта қалды деген сөз. Бәрекелді. Әне, ө, бәрекелді. Бәрекелді, бәрекелді. Айттық, айттық. Етіңізге жетті. Ал жақсы. Кетті. Жалғастырайық. Еврика деген не болу мүмкін, Еврика? Еврика дегеніміз идея ғой. Еврика. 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 Таң қалайын деп отырмыз ба? Сен IQ-ыңмен Еврика алмайсың о. Израиль ғалымдары не ойлап тапты? Әне. Аллергияны емдейтін иісті су. Көздің көру қабілетін жақсартатын тамшы. Адамның ойын оқып, айтып тұратын құлақ қап. Үшеуінің арасынан ең бір болмайтын ойын оқып, айтып тұратын құлақ қап. Сонымен нақты дәлел дәйекпен. Бірақ өткен сұрақта мысалға ең анық жауап шынымен де дұрыс анық. Сол болды. Дұрыс болып шықты. Бірақ мынақта да нақты анық болып тұрған ешнәрсе жоқ. Мына екеуі бір-біріне ұқсас. Мынау енді мынау да болуы мүмкін, мынау да болуы мүмкін. Иә, бірақ мына үшіншісі қатты болмайтын нәрсе сияқты. Бөлек болып тұр да. Содан кейін мүмкін оның орны бөлек шығар. Сол. Мына екеулер кішкене шатастыратындай. Иә, иә, иә. А мынау шынымен де мүмкін емес болғандық. Мүмкін бар шығар бір нәрсе. Болатындай болып көрінсе де мүмкін бірдеңе. Түгелдей ойын оқымайды, бірақ кішігірім бір нәрсесін, көңіл күйін айтып тұратын құлақ қап, адамның ойын оқып айтып тұратын. Мысалға көңіл күйін мысалға не деді ғой? Табатын бір нәрселер бар ғой. Пульс арқылы ма? Иә, иә, иә. Шетеге 3. А, жарайды, көрейік. 3. 3-ке келдіңіз бе? Адамның ойын оқып айтып тұратын құлақ қап. Нұржан білмейтін де шығар, құлақ қап деген не екенін. Жақсы, қабылдайық. Дұрыс жауап берейік. Израиль ғалымдары көзілдірік пен линзаны алмастыратын нано тамшысын ойлап тапты. Жаңа препарат көздің алыстан немесе жақыннан дұрыс көрмеу дертін емдей алады. Жыл соңына қарай нано препаратты медицинада пайдалану жоспарланған. Анық болып тұрған жауапты таңдау керек екен. Жарайды, сәке алмайды, сәке алмайды. Әл басы, әл басы. Иә, кешірмейсіздер. IQ жетпейді оның ойлауға, қабілет жетпейді оның. Ойбай. Кетті ғой. Айттым, Нұржан. Чемпиондарды көрейік та, Ереке. Чемпион ба? Чемпион дұрыс сияқты. Чемпион. Чемпиондық. Таңдаймыз. Чемпион. Чемпион болса чемпион. Чемпион болып отырып қазір сен. WSB. Бүкіл әлемдік бокс сериясының үш дүркін жеңімпазы атанған құрама. Үш дүркін. Астана Арланс, Өзбек Тайгер, Италия Тундер. Қайсы? Енді білесіздер ғой, иә? Көрдіңіздер ғой бұларды? Білесіздер. Командалық боксшылар. Не білесіз? Командалық бокстан расымен де енді. Мен ойлаймын, өзбектер мен итальяндықтар біздердің боксымыздан бір аса бір ондай бір дамыған кубалықтар десе мүмкін бір кішігірім бір шатасуымыз мүмкін да, бірақ біздің Астананың жігіттері, жалпы қазақ елінің жігіттері тұрған кезде бірінші нұсқа Астана Арланс таңдаймыз. Бірден ба? Бірден. Жақсы, қабылдайық. Дұрыс жауабын көрейікші. Астана Арланс кәсіпқой бокс клубының негізі 2010 жылы қаланды. Үлкен жетістіктерге жету мақсатында клуб құрамына еліміздің ең үздік мамандары, тәжірибелі бапкерлер мен мықты боксшылар тартылған. Командаға Қазақстан Республикасының кәсіпқой бокстан ұлттық құрамасы атағы берілген. Клуб WSB жобасына бірінші маусымнан бері қатысып келеді. Бапкер Нұрлан Ағырпековтің шәкірттері бүкіл әлемдік бокс сериясында нәтижелі өнер көрсетіп, 3 мәрте топ жарған. Біз жеңімпазбыз. Жоқ, оңай сұрақтар келіп тұр. Спортшы бауырларымызға сәттілік. Сәттілік. Ары қарай жалғастырайық. Қайсы? Әлемде? Неге қазақ киносынан қашасыздар? Өйткені қазір дұрыс жауап бермей ұятқа қалып, содан кейін шыны керек сол болып тұр. Мен өз басым үшін жауап берейін. Қалғандар неге таңдамағанын білмеймін. Қазір бірдеңені білмей қалып, содан кейін ұятқа қалып, өнер адам болған соң енді жақын әлем ғой.
Әлемде. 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 Берлин қабырғасы жайды шын дерек. 2001 жылы құлатылған, бөлшектеліп сатылған, айға апарып тасталған. Білесіздер ғой, бұл қабырға туралы, иә? Иә, әрине. Білесің ба? Иә, оны айға апарып тасталған. Қайтадан болмайтын жауапты таңдаймыз ба? Айға апарып, иә, ол енді болмайтын шығар. Вот нақты мен осы жерде мен кәдімгідей үшті алып тастаймын. Айға апарды. Кім айға апарды? Қазір айға кім барып жүр ме? Нақты жауап. Біреулер айға ұшты да сөйтіп қақ тастады ма? Кетші. Жоқ, мен анау бірінші сұрақ. Алегер Аян, 2001 жылы. Жауап таба алмай жатсаңыздар, көрермендердің бар екенін ұмытпаңыздар. Шешім қабылдайсыздар ма? Бірақ мен екі деп ойлаймын. Мен де екі деп ойлаймын. Иә? Иә. Екі. Екеуміз келісіп алсақ енді. Таңдай берейік. Әкел, екі. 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 Бөлшектеліп сатылған. Иә. Қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. 1961 жылы 13 тамызда Берлин қабырғасы бой көтерді. Қабырғаны салудағы мақсат Германия Демократиялық Республикасынан батыс Берлинге кететін адам санының жылдан жылға артуын тоқтату еді. Берлиннің қақ ортасындағы бетоннан құйылған 5 метрлік қабырға мемлекеттің коммунистік жүйесі құлағаннан кейін бұзылды. Сол уақытта жергілікті билік халыққа қабырға бөлшектерін сатуға рұқсат берген. Біліп қой! Жоқ, расында біз бұл жауапты бір 3-ақ секунд ойландық зерек екеміз. Екінші нұсқаны соған отырдық сендер. Әлі ойын осылар, бері ойын осылар. Енді қараңыз, уақыт өте. Нұржан деп қайта айтсын. Бұның қадыры арта түседі, яғни тарихтың бір бөлшегі менің үйімде де қой. Иә. Сатып алып қойып қойды. Кейін балашаға қайтасыз. Иә, иә. Мысалы, мен өз басым, оны дұрыс па, дұрыс емес пе білмеймін. Перғауындардың мекеніне пирамидаға барған кезде сол кірпішінің бір кішкентай бөлігін өзімен бірге алып келдім. Бірақ кейін мақтануға болады, мынау міне пирамиданың бір бөлшегі деп. Көрдіңіз бе? Нұржан да барған кезінде ол да сөйткен жоқ. Жалғастырайық. Бәрекелді. Біз естеліктер алып келдік, бірақ ондай бір бұрышын алып келген жоқ. Нұржек, кішігірім. Ойланып тауып көрмейміз ба? Ойланып тап көреміз ба? Ойланып тапты көрейік та. Жер жиһан ол да қиындау, иә? Иә, ойланып тапты. Ойланып тапты, иә. Ойланып табай. Бәрекелді деген сөз қайтып естейік. Түлкі. Адам миын шаршатады. Беттегі әжімді 10%-ға азайтады. Есте сақтау қабілетін жақсартады. Ха, бәрекелді. Күлкі. Күлкі. Адамның миын шаршатады. Беттегі әжімді адамның ол көбейтеді ғой, қайта, иә? Біз сөйтіп ойлап қалуымыз мүмкін, бірақ ол мүмкін азайтып жіберуі мүмкін екен. Беттегі әжімді 10%-ға азайтады дегенге кішігірім, иә, сенің кіруге болмайды, өйткені он бетте күле берсең, күле берсең бетіндегі әжім азаяды дегенге мен керісінше көбейеді. Иә, керісінше көбейеді ол. Жаттығуға кәдімгідей жаттығу жасай берсең, жақсарасың. Сол жаттығу жасап отыра берсең, бауырым, біз ойланайық, ойлауымыз керек. Қабілетін жақсартады, иә болмаса адамның миын шаршатады. Баяғыда біреу күле берді, күле берді, оның есте сақтау қабілеті мықты болып кетті деп. Ондай бір, ондай дүниеге естіген жоқпыз. Ондай естімеппіз ғой, иә. Адам миын шаршатады деген мен соны түсінбей тұрмын. Мысалы, мен күлсем, айналадағы адамдар шаршата ма? Не керісінше, өзіңіздің, сіздің ми, сіз күле бересіз де миыңыз шаршайды да? Иә, ол бар шығар. Мынау келеді негізі. Көп күлгеннен, иә, көп күлгеннен адамның миы шаршауы мүмкін. Энергиясы жұмсалады ғой енді, былай қалай айтқанда да, ол энергия кетеді. Энергия жұмсайды, даусын жұмсайды, ананы жұмсайды, мынаны жұмсайды. Бізге осы бірінші нұсқа кішкене ойлан дегенге де бір жағынан миға да әдемі келіп тұрған сияқты. Адам енді күле берсең, күле берсең кәдімгі шаршап қаласың ғой. Оған да кәдімгі энергия керек адамға. Иә, көп күле беру үшін де оған энергия керек, сол үшін миы шаршайтын шығар. Біз қараңыз, енді өстіп тұрған кезде адамның ғалымдарын зерттеуі бойынша әжімді 10%-ға азайтады деп айта салады да қазір бұлар. Түсіндіңіз ба? Жоқ, оны түсініп отырмын, бірақ көбейтетін сияқты. Ол әжім, қалай болғанда да кішігірім логикаға салыну керек. Енді ғалымдар келіп жайдың жай нәрсені, біздің пайымдауымыз бойынша адамның миын шаршатады. Бірінші нұсқа қабылдайық. Иә, дұрыс жауабын көрейік.
Ғалымдар күлкі адам өміріне айтарлықтай ықпал етеді деген пікірде, тіпті шат-жадыман көңіл-күй жүйкеге пайдалы. Ғалымдар егде адамдарға тәжірибе жүргізу барысында күлкінің адам денсаулығына пайдасы зор екенін анықтаған. Күлкі адамның есте сақтау қабілеті мен қан айналымын жақсартады екен. Енді өздеріңіз ойлап қараңыздар. Күлген кезде адамның миында рахат гормоны бөлінеді. Яғни ми демалады. Күлген кезде оттегі барады. Дегенде бәрі оттегі барады ғой басқа. Иә, қан айналымы жақсарады. Яғни физиологиялық тұрғыдан ойлағанда солай. Жалғастырайық. Қайыр, қайыр, қайыр. Біздің таңдауымыз уақыт. Уақыт? Иә. Ал бірек. 1984-85 жылдары Гарри Каспаров пен Анатолий Карпов арасындағы шахмат партиясы қанша уақытқа созылды? 9 күн, 3 апта, 5 ай. Ал, ойланыңыздар. Екеуі де атақты шахматшы, екеуі де кеңестер одағы атынан сайысқа түскен, жалпы әлемді мойындатқан. 9 ай жоқ, менің ойымша 5 ай. Айтайын ба не үшін? Не үшін? Өйткені 84-85 деп тұрды сұрақ. Яғни бір жылдан екінші жылға дейін созылып кетті. Аха, міне-міне, логика осы жерде. Өте ұзақ болған соң 5 ай шығар. Жайдан жай, негізі ол бір бекітіп бір жылды айтар еді. Жақсы болса. 84-ші жылы дей салатын еді. 84-85 екі жылға созылып кетті. Бірақ ол шатастыруы да мүмкін. Мүмкін ол 90-ның 31-і бастап, содан кейін қаңтардың 3-інде бітірсе, ол 5-ақ күн болады да мысалға. Бірақ ол да 2 жыл болды. 84-те бастады, 85-те бітті деген. Мысалға. Бірақ жоқ. Менің ойымша енді ол енді ешкім қоймайтын шығар. Ыңғайсыз жағдайда 2 жылдың ішінде жаңа жылдың орайында дегенде. Сондықтан ол енді күтпеген жерден созылып кетті деп ойлаймын. Ал созылған соншама болды. 5 айға жетті. Екеу мықты ғой. 5 ай, 5 ай. Иә, сонымен? Біздің нұсқамыз ол 5 ай. Өйткені сұрақтың өзі 84-85 болып тұрғаннан кейін қатты созылғаннан кейін мүмкін 2 жылға да жеткен шығар деп ойлаймыз. Жақсы, дұрыс жауабың керек. Тарихтағы ең ұзақ шахмат ойыны Анатолий Карпов пен Гарри Каспаров арасында болған. Мықтылар бәсекесі 1984 жылы қыркүйекте басталып, ақпан айында аяқталды. 5 айға созылған шахмат ойынында 24 партия ұйымдастырылды. Тең өнер көрсеткен шахматшылар текетіресінде Каспаров 13-11 есебімен жеңіске жеткен. Сұрақтың өзі жауап беріп тұр ғой бұған. 1984-85 деп. Біз құттықтаймыз, бәрекелді дейміз. Осы көре алмаушылық деген осы міне. Жақсы. Халық тосын, кетпей ал. Біз енді 30-ға 30-ымыз біз, ка бітейік. Қазақ киносы болсын. Қазақ киносы болсын. Қазақ киносы болсын. Кеттік. Қазақ киносы. Кеттік. Актер Нұржұман Ықтымбаев түспеген фильм. Түспеген. Түспеген. Көк серек, Қыз Жібек, Атаманның ақыры. Тыныштық. Көк серек және Атаманның ақыры. Атаманның ақырында мына жақта көк серек наваны. Сізге сенемін. Мен мына жақта бірде бір. Біз көрермендерден болады ма? Иә. Сұрауға болады. Нақты жауап болса көрермендерден білетін. Кім біледі? Нақты жауап болса. Шені біздің менің өзімнің ойымша Қыз Жібек негіз Қыз Жібек болып тұр. Бірақ сіздерден соны білейік дегенбіз ғой. Ал? Бәріңіз. Кім жауап береді? Бәрі Қыз Жібек деп ойлап тұр екен негізінде. Ал енді өзіңіз не ойлайсыз? Сол біз де Қыз Жібек таңдап тұрмыз. Қыз Жібек. Жақсы, қабылдайық, дұрыс жауабын көрейік. Қазақ киносының ерекше дәуірлеген тұсында актер Нұржұман Ықтымбаев көрерменге жүздеген айрықша образ сыйлады. Мамандығы актер болмаса да, табиғи дарынымен ерекшеленген ол көксерек, Атаманның ақыры, Нан дәмі сияқты жұрт жадында сақталған көптеген фильмдерге түсті. Жалпы, адам өмірінде, әсіресе актерлардың өмірінде кездейсоқ сәттер көп болады. Бұл кісі актер болам деп ойламаған ғой. Жай кино түсіріліп атады, оның режиссері Шәкен Айманов ағамыз болады. Бұл кісі боксшы. Сөйтіп достарымен жай көруге барады ғой. Сол кезде түрі, яғни тұлғасы, сипаты түрі ұнап, эпизодтық рөлден бастап, яғни түсе бастаған, содан атақты актерға айналған. Кездейсоқ жағдай жалпы. Қошалы. Керемет, жалғастырайық. Екі яшықтан қайсын таңдаймыз? Қарсы. Өзің таңдашы, мен бәрін таңдап атқанмын бағанадан.
Ғарышта. Ғарышта. Иә. Yeah. Халықаралық ғарыш станциясында ғарышкерлер әр 45 минут сайын тамақтанады, 2 минут жаттығу жасайды, таңның атуы мен күннің батуын көреді. Ал менің ойымша таңның атуы мен күннің батуын көретін сияқты. Өйткені біріншіден 45 минутта сонда жер шарын айналып шыға ма? Ол қаншама өзі де жүріп баратады ғой, бір орында тұрмай. Сондықтан соны көретін шығар. 45 минут жай. 2 минут жаттығу жасайды. Ол да әбден мүмкін ғой. Андай гравитациялық күш жоқ, иә. 45 минут сайын жаттығу жасайды, не үшін жаңағы сүйектері бұлшықеттері кішкене дұрыс қалпыда болу үшін, қалпында болсын, иә. Таңның атуы мен күннің батуы деген де бұл осы бағдарламаға сай жауап болды. Жатады, иә. Иә. Тамақтану енді ондай. Білмеймін, менің ойымша үш сияқты. Енді не білеміз, не білмейміз осы. Халықтан сұрап көрейік, мына соңғы не ғой. Біз халықтан сұрайық. Сонымен көрермендер жарасынан жауап беретін адам болса, не істейді екен? Қайсын таңдайсыздар? Бірінші қатар ма, жоқ соңғы қатар ма? Қайсын таңдайсыздар? Аян, таңдасайшы. Аян мырза, кім? Ал, жауап беріңіз. Ал, бірінші қатардағы аты жөніңізді айтыңыз, танысайық. Атым Раушан, Алматы қаласы. Мен ойымша 2 минут жаттығу жасайды, әр 45 минут сайын. Оны қайдан білесіз? Мен көргем. Ғарышкерлер несін, киносын, нелерді жақсы көргем. Кинодан көргем дейді. Бірақ кейбір көрермендер келіспейтін сияқты. Енді әркім өзінше жауап береді ғой. Сонымен Ая мырза, қалеке жауапты өздеріңіз білесіздер. Шыны керек, өткендегідей. Маған бірден үшінші жауап дұрыс болып көрінді. Сондай бір іштей бір сезім болды. Бірақ ол алдамшы сезім болуы да мүмкін. Бірақ менің ойымша таңның атуы мен күннің батуы сияқты. Сонымен Ая мырза. Нұржан, сен не ойлайсың? Не, мен саған қарсыласпын, мен айтпаймын, білсем де. Үшті таңдашы. Үш. Үш қабылдайық. Дұрыс жауап керек. Халықаралық ғарыш станциясында ғарышкерлер таңның атуы мен күннің батуын күніне 15-16 рет тамашалайды. Жерден 220 шақырым биіктікте орналасқан станция сағатына 27700 шақырым жылдамдықпен қозғалады. Яғни ол жер орбитасын әр 92 минут сайын айналып өтеді. Сондықтан ғарышкерлер таңның атуы мен күннің батуын әр 45 минут сайын көреді. Енді өздеріңіз ойлап қараңыз, 24 сағат күтсек, олар 45 минут өтеді екен. Қандай тамаша тылсым құбылыс, ә? Жер жиһандасайық. Ал кеттік ереке. Лондонның Тауэр қорғанындағы қызметкер, қарға күтіп баптаушы, алаңнан көгершін қуушы, қарлығаш ұясын күтуші. Бәрі құсқа байланысты екен. Аха. Тауэр деген біз біріншіден болдық. Осындай мамандықтың иесі болады екен. Ол Тауэр қорғанында болдық. Аха. Лондонда болдық. Аян досымыз екеміз болдық. Енді сонда қарға күтіп баптаушы. Қарға негізінде... Қарға енді ол келмейді ғой, күтіп баптауға қарға деген нәрсе. Көрдіңіз ба? Ол келмесе де жалпы негіз ол жақ жиі сондай бір ұшып жүреді екен қарғалар. Қарғалар. Біз мен көп, yeah, көп байқадым, суық салқын. Қай құс көбірек болды сіз жерде? Енді нақты бір көгершін ба, қарлығаш па, бүйтіп нақты бүйтіп қараған жоқпыз, өйткені біз өзіміз бір жағынан бір демалысқа бардық қой. Жоқ, енді қараңыз, ол былай ақ келіп тұр ғой. Көгершін деген өзі бұл жазда, енді қарға деген Лондон мысалы алаңнан көгершін қуушы суық болып тұрады, кішкене көм тұман болып тұрады деген сияқты. Енді Тауэр қорғанда қызметкер бұл қарлығаш ұясын күтуші десек, қорғанның бір қызметкері ғой. Қорғанда, бір қорғанда қыз осы келеді де, кішкене қарлығаштың ұясы болса, соны күтіп баптап. Артқа қарамаймыз. Не, жай ғана қарға деген бұл күтіп анау. Сол ондай құс емес. Ондай құс емес та ол. Иә, иә. Күтіп баптайтын, бүйтіп дейді. Ол алаңнан көгершінді де қууға енді ол ондай бір ондай қызметкер емес шығар, бір жалауыздықтан ататын сондай бір қатыгез. Енді кім біледі, мысалы үшін қорғанға жаңағыдай бір
ол енді бір сондай өздерінің бір қасиетті жерлері ме екен ол қорған. Сондықтан ол жерге жаңағы көгершіндер кеп бүлдіріп кетпесін деп үнемі ішіріп отырам екен деп тұрған. Туристтер келген сәтте ме? Иә, туристтер келген сәтте кішкене. Сонда да қарлығаш ұясын күтуші сияқты маған. Енді бір шамал бір мейірбандық танытатын. Ал жауап сонымен. Мейіріммен қарайтын шамал. Енді алдында екеу кішкене қарға келмейді, енді ол таза келмейді. Кеттік, не осы да болсын, іштейміз бе? Екеу кеттік. Екі машта. Көгершінді. Қуғыршы деп ойлайсыз ба? Қуғыршы деп ойлап тұрмын да. Бұл өйткен қызық екен бағдарламасы ғой. Ол қызық екен бағдарламасы. Сондықтан. Иә. Сондықтан біз бұл жерде қарлығаш ұясын қарлығаш таңдаймыз. Қабылдайық. Ұясын. Дұрыс жауап керек. 1066 жылы бірінші Вильгельм негізін қалаған Тауэр қорғаны ертегілерде ғана кездесетін берік қамалға ұқсайды. Бұл жерде қорған, ақша сарайы, патшайымның құнды дүниелерін сақтайтын қойма, обсерватория, тіпті зообақта болған. Бүгінде Лондон Тауэрында қарғаны күтіп баптайтын қызметкерлер бар. Олар ғимараттағы қарғаларға жем беріп, оларды қауіп-қатерден қорғайды. Себебі Лондон билігі қара қарғаны қала нышаны деп есептеп қамқорлыққа алған. Қарға, қарқ етті, аузына ірімшік салып етті. Не деген бақытты қарғалар десе айтатын. Сонымен 12 сұрақ түгел қойылды. 40 мыңда 40 мың ұпайларыңыз бар, бізге жеңімпаз керек. Сол үшін 13-ші сұрақты қоямыз. 13-ші сұрақтың тақырыбы ғимарат. Бәстігеміз. Сонымен бәс тігілді, енді сұрақ. Ақорда резиденциясы ресми түрде қай жылда ашылды? 2000 жылы, 2002 жылы, 2004 жылы. Студияда тыныштық. 20 секунд уақыттарыңыз бар. Уақыттарыңыз өтті. Сонымен нұсқа таңдалды. Кімнің қанша бәс тіккенін көрейік. Аян мырза 30 мың теңге. Ердос мырза 10 мың теңге. Ал нұсқаларыңызды көрейік. Ердос неге 2000 жыл? Енді бізде 98-ді көшіп бардық емес пе өзі Астанаға? Қазір 20 жылдығын тойлап отырық 2018-де. Енді екі жылда салып біткен шығар деген оймен, біріншіден енді ең бірінші президент болып өзінің жалпы үлкен делегациясымен барып көшіп орналасу керек қазіргі ақорда. Сіздер ше? Біздің ойымызша енді менің нақты есімде жоқ қай жылы бекітілген, бірақ дегенмен қатты көп жыл өтпеген сияқты. Сондықтан ең біздің күнімізге жақын жылды таңдадық. 2004 ақорда деп енді шынымен де Астананы қашан көшкен білеміз, бірақ ақорда деп атылғанды шынымен де бізге жақындау болған сияқты деп сезіледі. 2004. Түсінікті. Ал енді дұрыс жауабын көрейік. Мүмкін 2004. Мүмкін 2002. Бізді өзіңіз білетінде дұрыс сан қойып тұрсыз ғой негізі. Қанша сұраққа жауап бердім. Сонымен біз өзіміз сезгендей қойыппыз ғой. 70 мың теңгені 49 адамға бөлгенде 1428 теңгеден бұйырады екен. Құр қол емес. Осымен бағдарлама аяқталды. Қызықты сәттеріңіз көп.